Ата, қалайсыз? Жағдайыңыз жақсы, аман есен? Қалай? Мекке Мәдинеге аман есен барып келдіңіз ба? Шүкір Алла, Алланың амандығымен барып қайттық. Дұрыс екен. Қалай? Керемет, керемет. Айтып жеткізе алмайсың. Мынау бұрынғылар айтушы еді. Бұл Меккеге бармағанға бір арман, ал барғанға мың арман деп. Кеше ғана келдім, бүгін тағы кеткім келіп отыр. Сағынып отырсыз ба, ата? Енді айтып жеткізе алмаймын, жеткізе алмаймын. Қандай екен өзі енді былай ақсақал? Адамдары керемет. Ой, кішіпейіл, кешірімшіл, ізетті, инабатты, ибалы. Мынау, мынау, жоқ ондай. Мынау мен, мынау, мынау, бәрі. Керемет десеңізші. Керемет, керемет енді, керемет. Ақсақал, құрмасын жедіңіз ба? Ойбай, талынан үзіп жедім. Зәмзәм су іштіңіз ба? Зәмзәм суды бұлақтың көзінен іштім. Ақсақал, қара тасты сүйдіңіз ба? Қара тасты? Қара тасты? Сүйгенің не? Засос салдым ғой. Құшақтап тұрып, ой бір құшырланып тұрып, засос сап кеттім ғой. Тағы барғым келіп отыр. Барғанға бір арман, бармағанға мың арман деп. Мінекей. Ал, нәсіп болсын, ал, Қолынжай. Алла саған да нәсіп етсін. О, ақыретке дейін ұрпағыңа нәсіп етсін. Бір емес, бірнеше рет барып нәсіп етсін. Әумин, әумин. Жүр, тәспі, жайнамаз алып келген. Зәмзәм су ішіп кетемін.